Сәлем достар, сіздермен бүгін шарлотка пирогын жасаймыз. Ол үшін ең алдымен 4 жұмыртқамызға қантымызды салып, жақсылап миксерлеп аламыз. Осылай ақ болып көлемі ұлғайғанша миксерімізді тоқтатпаймыз. Жақсылап араластырып алғаннан кейін сары майымызды қосамыз. Қамырымызды бірден барлығын қоспаймыз. Електің көмегімен 3-ке бөліп, жақсылап илеп аламыз. Қамырымыздың барлығын бірден қосып араластыратын болсақ, онда пирогымыз дұрыс көтерілмейді. Қамырымызға алмамызды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Алмаларды бұдан да кішірек етіп турап алсаңыздар болады. Алдын ала қызып тұрған духовкада асты-үсті режимінде 160-170 градуспен шамамен 50 минут пісіру керек. Одан аз пісіруге болмайды, өйткені ол толық онда піспейді. Менің формамның диаметрі 24 сантиметр. Пирогымыз піскеннен кейін, оны әбден суытып алғаннан кейін, бірақ формасынан шешіп аламыз. Осылай пышақтың көмегімен шет-шетін турап алсаңыздар болады. Мен пирогтың үсті әдемі болсын деп, сахарный пудра сеуіп шықтым. Пирогымыз осындай жұп-жұмсақ әрі нәзік болып шығады. Сіздермен болған Мадина Каркенқызы. Каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ас болсын.